Assalamu alaikum, kumbatlı körermen, barşanızga kayırlı kün. Semey telearnasının tikeli efirinde Elge Selem Akparat Sazı bağdarlaması öz jumısın bastayt. Adettegidey 2 saat kölümünde xabar tarататın bolamız. Studiyada әріптесім Назерке Мұратқали және мен Ерасыл Кенжебек. Қадірлі де қымбатты сүйікті көрермен, армысыздар, сәрсенбінің сәтті күні сәттілікке бастасын. Алдағы 2 сағатта әсем әуен танымды дерек пайдалы ақпаратпен де бөлісетін боламыз. Арнадан алыстамаңыздар, күнтізбеде 10 сәуір кезекті ауа райы болжаммен де таныс болыңыздар. Қадірлі көрермен, Абай облысындағы күн райын синоптиктер дәл осылай болжап отыр екен. Біз хабарымыз жалғастырамыз. Дәл қазір кезекті атаулы күндер айдары 10 сәуірде орналған маңызды оқиғалар және дүниеге келген танымал тұлғалармен бірге таныс болайық. Әлемнің көптеген елінде бүгін аға мен қарындас күн аталып өтеді екен. Енді бұл күн атауына қарамастан мереке отбасылық құндылықтарды нығайтып, туған туыстармен жиі кездесіп, жақсы қарым-қатынас қамтылуды көздейді. Аға мен қарындас күні ақшыда 1998 жылдан бастап тойланып жүр. Бұл мерекені бекітуге Клаудия Эверт есімді тұрғын бастамашы болған, ағасы мен сіңлісінен ерте айырылған ол осылайша адамдарға туыстармен араласып тату болуды еске салуды жөн көрген екен. 1940 жылы мүсінші Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері, Қазақстан және КСРО сөрешілер одағының мүшесі Шоқан Уәлиханов атындағы Қазақ СССР мемлекеттік сыйлығының лауреаты Төлеген Досмағанбетов дүниеге келді. 1996 жылы Алматыда Еуропалық комиссия өкілдігінің ресми ашылу салтанаты өтті. 2014 жылы Шығыс Қазақстан облысының Зырян және Аягөз қалалары аудандық маңызы бар қалалар қатарына енгізілген. Қымбатты көрермен, 10 сәуір елесінде сақталған елеулі оқиғалармен есте қалса, әлемдік күнтізбеде осындай маңызды оқиғалар тіркелген екен. Қымбатты көрермен, өздеріңізге сұхбатымызды бастамас бұрын алғашқы тақырыбымызды таныстырып өтуді жөн көріп отырмыз. Ұлттық құндылық, ұлттық тәрбие тақырыбында сұхбат өрбітетін боламыз. Студиямызға жайғасқан қадірлі меймандарымыз да бар. Таныс болыңыздар. Зере Болатқазиева, Айша Жасланқызы, әпкелі сіңлілер, өнерлі жастар. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер, қыздар. Көңіл күй қалай? Өте жақсы. Тамаша. Енді біз отбасы құндылықтары деп жатырмыз. Жағы аға мен қарындас дедік, әпке мен сіңлі жалпы осы тақырып аясында қазір сұхбаттасатын боламыз. Енді ең алдымен жалпы әр отбасыда өзінің қағидалары, ережелері болады, иә? Сол жайлы өздеріңнен білсек, сіздердің отбасыларыңызда бар ма ондай дүние? Әрине, ондай ережелер біздің де отбасымызда қалыптасқан. Мысал келтіретін болсақ, біздің жұмыс күндері біз сабақта боламыз, ата-анамыз жұмыста болады. Сол себепті біздің басымыз тек қана кешкі ас кезінде басымыз қосылады. Ондай кезде бізге ұялы телефон қолдануға қолданбаймыз. Тағы да айта кетсек, егер де апай мекеміз немесе құрбыларымызбен шығатын болсақ, міндетті түрде ата-анамыздан сұранамыз. Егер де рұқсат бермесе, ренішсіз үйде қалатын боламыз. Және де әдетте біздің анамыз жұмыста болған кезде біз сіңілім екеуміз үй шаруаларын бөліп аламыз. Сондай қағидалары сіздерде қалыптасқан. Иә. Өте тамаша. Енді бүгінде
Өкінішке орай жиі отбасылық құндылықтар бүгінде туыстық қарым-қатынас ұмытылып бара жатқандай, бір-бірімен сөйлесу, қарым-қатынас деген секілді осы бағытта сіздердің ойларыңызды білсек. Ал сіздерде енді білуімше енді бұл дәстүрден мүлде бөлек, бір-бірлеріңізбен сөйлесіп, әңгімелесіп жиі қарым-қатынас. Жалпы отбасылық құндылық пен туыстық қарым-қатынас барлығы сыйласудан тұрады деп ойлаймын. Мысалы, үйде әркімнің өз орны болады. Сол сияқты біз ата-анамызды үлкен деп сыйлап құрметтесек, олар да біздің ойымызбен санасып, біздің айтқанымызды тыңдайды. Біз ата-анамызға сіз деп сөйлейміз, ешқашан да дөрек сөйлемейміз. Әрине, ата-анамыз да бізді жұмсаған кезде бұйырып сөйлемей, бізді еркелетіп жұмсайды. Яғни екі жақта да сыйластық болса, жағы барлық арада жақсы өтеді. Туған-туыстармен араласуға келетін болсақ, ондай жағдайда біз мысалға мереке күндері бір туған-туысқандарымыздың үйіне барып, оларды қуантып тұрамыз, көңіл күйлерін көтереміз. Егер де ата-апамыз дәрі-дәрмекке жұмсаса, барынша қол көмегін созып, апарып береміз. Қандай керемет, иә, үлкенге құрмет, кішіге ізет деген әдемі бір тәмсілді ұстанасыздар. Иә, енді жаңағы ғартың әзірге айтып өткендей, бүгінде жақсы қарым-қатынас, бір жаңа әңгімелесу, сөйлесу деген сияқты ұмытылып, біраз елемей жатыр көпшілік. Иә, жалпы бұл қаншалықты маңызды деп санайсыңдар? Жай кезде мысалға дастархан басында отбасында көбінесе ұялы телефон қолданып отырады. Оның өзі біздің отбасы арасындағы қарым-қатынасты бұзады. Сол сияқты көбінесе ата-анасына дөрек сөйлеп, сіздеудің орнына сен деп сөйлейді, сондықтан да бұзылады деп ойлаймын. Енді біз туған-туыстар, ата-ана дейміз, енді одан бөлек әпке сіңілі ердің немесе аға қарындастардың арасында да ерекше қатынас болады. Жалпы осы жайлы өздерінен білсек. Біздің арамыз екі жас болғандықтан, біз келісіңілі емес, тіпті құрбылардаймыз. Біз әрқашан бірге жүреміз, киім алғанда да бірге жүреміз. Бірге көп үйірмелерге қатысқанбыз, мектептегі іс-шараларға бірге қатысамыз. Сіңлілеріңізді қолдауға тырысасыздар, көмек беруге тырысасыздар, иә? Иә. Әрқашан сырласып тұрамыз, әңгімелесеміз, ішіміздегі барлық сырларымызды бір-бірімізге ғана айтамыз. Енді бір қиын жағдайлар болып қалған кезде, жаңағы ең бірінші айтатын өздерің шығарсыздар, иә, бір-біріңе? Әрине, ондай жағдайларда біз тек қана өзімізге қолдау көрсетуден басқа ештеңе істемейміз. Тамаша, жалпы енді бос уақыттарыңызда немен айналысасыздар, қандай қызығушылықтарыңыз бар, өздеріңізден білсек? Мен бос уақытымда сурет салғанды жақсы көремін, ән айтамын, бейірмесіне қатысқан болатын. Мен бос уақытымда тоқыма тоққанды ұнатамын, және де жүзу үйірмесіне қатысқанмын. Екеуміз жүзу үйірмесіне бірге қатысты. Енді қазіргі уақытта енді сабақ пен жалпы көп деген іс-шараларға белең алып қатысасыздар, иә? Сол жайлы баяндап берсеңіздер, қаншалықты енді белсендісіздер? Екеуміз көбінесе жаңағы жүргізушілер болып қатысамыз шаралардың. Бірге ән айтып тұрамыз, яғни дуэт. Сол сияқты мысалға білім сайыстары болса қатысып тұрамыз. Ата-аналарыңыздың жиі айтатын ақыл кеңесі қандай? Ата-анамыздың жиі айтатыны ол әрқашан тату болыңдар, ешқашан ұрыспаңдар, ренжіспеңдер. Әрине, ренжісіп қалған жағдайда біз кінәні бірінші өзімізден табуға тырысамыз, және де тезірек татуласуға тырысамыз. Керемет, енді жаңағы ән айтамыз деп қолдыңыз, иә? Жалпы бұл бұрыннан келе жатқан үрдіс пе, әлде қалай? Иә, мен кішкентай кезімнен әрқашан мектептерде, мерекелерде, жаңағы туыстарымызбен бірге отырыстарда көбінесе ән айтып тұрамын. Тойларда ән айтамын. Бірге кезде. Отбасында белгілі бір қағидалар бар ма? Мысалы, демалыс күндері бірге демалуға, серуендеуге шығу деген сияқты. Иә, әрине ондай бар. Демалыс күндері біз міндетті түрде серуенге шығып тұрамыз отбасымызбен бірге. Қысты күндері мысалға жаңағы
сырғанақтарға барып тұрамыз, жазды күндері серуенде үйге шығып тұрамыз. Егер де үйден шығатын жағдай болмай қалса, біз үй шаруаларын тіпті бірге атқарамыз. Енді өзіңіз жайлы айтып берсеңіз, немен айналысқанды да ұнатасыз? Жалпы қалай өткізесіз уақытыңызды? Мен уақытымды көбінесе тоқыма мен өткізген жақсы көремін. Егер де оған уақытым болмай жатқан кездерде кейде бірге фильм көрген жақсы көреміз. Тамаша, жалпы енді бүгінде мектеп оқушыларысыздар, иә? Қай пән өздеріңізге жақын болып келеді? Қай пәнді ұнатасыздар? Жалпы менің ең сүйікті пәнім ол математика сабағы. Түрлі есептерді шығарғанды жақсы көремін. Ал менің ең сүйікті пәнім ол география. Осы географияда қызықтыратыны мұғалімнің осы әлем елдері қай жерде тұрғанын орналасқандарын қызықтырады. Енді сабақ оқығанда біреулеріңізге көмектесесіздер ме? Қиын түсінбей жатқан кезде немесе бір көмек қажет кезде? Иә, ондай кезде көмектесеміз. Мен одан екі сыныпқа жоғары оқимын. Егер де ол түсінбей жатса, белгілі бір пәнді, мен оған түсіндіріп жіберемін. Мысалға, егер де ол математикадан бір есепті шығара алмай жатса, міндетті түрде көмектесіп жіберемін. Сол сияқты біздің бауырымыз бар, оның да сабағын біз кезекпен қаратамыз. Бауырларыңыз нешеде? 7-де. 7 жаста, иә? Керек. Тамаша, жаңа айтып қалдыңыздар, иә, дуэт болып бірге өнер көрсеттік деп өздеріңіз баяндап берсеңіздер. Ең бірінші біз апайымыздың тойында айтқан болатынбыз. Ол кезде біз жаңағы ең бірінші сол өлең айтқанымыз болатын. Өнер көрсеттіңіз. Үйірмеге қатысып көрдіңіздер ме, әлде тек өздеріңіз ғана ма? Жоқ, әнен үйірмеге қатысқан жоқпыз. Тек өздеріміз ғана. Жай, өзіміздің тума талантымыз. Хобби ретінде ма? Иә. Тамаша, енді ата-ана әрқашан балаға дұрыс бағытта жүрсін деп өз ақыл кеңестерін айтып жатады, үйретіп жатады. Енді ата-аналарыңыз ұстаз болғандықтан сіздерге үйретері көп шығар. Ата-анамыз бізге ешқашан да жамандық тілемейді. Олар бізге әрқашан өздерінің кеңестерін айтып тұрады, жаңағы өмірден көрген білгендерін айтып отырады әрқашан. Әрқашан да бізге көмек қолын созып отырады, сол сияқты бізге қолдау көрсетеді әрқашан. Енді жалпы отбасылық құндылықтарды дегеннен кейін бүгінде бір жасөспірімдер арасында бір мәселе кездеседі. Жалпы жаңағы ата-анасына ашылып айтпай жатады, көп мәселелерді жаңағы өз ішінде сақтап істеп жүре береді, ал үстіне басып сәл қиын жағдайға тап болып қалуы мүмкін. Иә, соның да жалпы өздеріңіз қалай санайсыздар? Ата-аналарыңызбен жиі ақылдасып? Жалпы осы біздің уақытымыз жасөспірімдік кезең деп айтады ғой. Ондай кезде көп балалар тұйықталып ата-анасын айтпай ішіндегісін, сондықтан да ата-анасымен көп балалар келіспей жатады. Жалпы өзіміз жеке өзімізді айтатын болсақ, біз әрқашан ата-анамызбен сырласып отырамыз. Оның өзі бізге өмірлік тәрбие береді деуге болады. Кейін бізде болашақта солай балаларымызбен тілдесіп сырласып отырамыз. Тамаша, енді болашақта қай мамандық иесі болғыларыңыз келеді? Қай саланы таңдағыларыңыз келеді? Мен жаңағы айтып кеткенде сурет салғанды жақсы көремін дедім. Болашақта киім дизайнері болғым келеді. Ой, қандай керемет арманыңызға жеттіңіз. Ал мен сот прокурор болғым келеді. Сол мамандыққа түскім келеді. Ой, қандай керемет, иә? Енді әркім спорт, мысалы, қоғамдық жұмыстардан бөлек, енді әркімнің қызығушылығы әртүрлі ғой. Ал спорттық белгілі бір жарыстарға, спорттық сайыстарға қатысып тұрасыздар ма? Отбасымен жүзуге деп қалдыңыздар, иә? Мысалы, жүзумен де сайыстарға қатысқан шығарсыздар. Біз жүзуден жүзу үйірмесіне бірге қатысқан болатын. Мысалы, айда Аиша менен жақсырақ жүзеді деуге болады.
ол да көп деген сайыстарға қатысқан болатын жүзіпте. Иә. Сайыстарға қатысып, орын алған болатын. Жүзу өзіңізге қиындыққа түскен жоқ па? Қалай басталды? Бастапқыда енді үйрену жағы біртіндеп келеді ғой, иә? Иә, басында суға түсуден өте қорқатын, ақырындап қорқынышты жеңдім. Мен де, бірақ та менде қатты қорқыныш болған жоқ. Алайда, бәрібір де ішінде бір үрей болып тұрады екен. Қорқыныш суға деген, батып кетемін деген сияқты. Қазір айналысасыздар ма, суға жүзумен әлде қалай? Қазір үйірмелерге, жүзу үйірмесіне қатыспаймыз. Алайда, әрқашан бассейндерге барып, өзіміз жеке хобби ретінде барып отырамыз. Керемет. Тамаша. Жалпы енді бауырымыз бар дедіңіздер, иә? Қаншалықты бауырларыңызға қолғабыс боласыздар, көмектесесіздер? Енді әпкесі болғандықтан сіздерден үнемі сіздерден қолдау күтеді, көмек күтеді бұл бағытта. Қалай көмектесесіздер, өздеріңіз баяндап берсеңіздер? Жалпы жаңа айтып кеткендей, бауырымыздың сабағын қаратамыз, әрқашан оны қуантуға, мысалға мультфильм қосып береміз немесе тәттілер алып береміз. Сырт жаққа ойнатуға, басқа балармен де ойнауға сырт жаққа шығарып тұрамыз. Сөйлесеміз бауырымызбен. Мектебінде жалпы достарында қандай жаңалықтар бар деген сияқты. Тамаша, көп-көп рахмет. Енді өздерің тамашалап отырған көрерменге Абай облысының Семей өңірінің тұрғындарына қандай жүрек жарды тілектерің, ізгі тілектерің болады, немесе жақындарыңа сәлем жолдап қойсаңдар болады. Сонымен сұхбатымызды қорытындылайық. Біз отбасымызға, яғни ата-анама өте көп рахмет айтқым келеді. Осындай бізге әрқашан тәрбие беріп, әрқашан бізді қолдап, қорғап қойған үшін біз ата-анамызға өте көп алғысымызды айтқымыз келеді. Және де достарыма сәлем жолдағым. Тамаша. Көп-көп рахмет. Алтын уақыттарын бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Алда уақытта тек қана сәттілік, болашақта тек биік шыңдардың көріне беріңдер. Иә, қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Осыған дейін талқылаған тақырыбымыз отбасы құндылықтары жайлы әрі қарай ой өрбітеміз. Елге сәлем студиясына тағы да бір қымбатты меймандарымыз жайғасты. Олай болса, студиямызға жайғасқан қадірлі меймандарымыз да бар. Таныс болыңыздар. Мадина Тұрсынбекова, Дарын Тұрсынбеков, Диас Тұрсынбеков бір үйдің балалары. Қош келдіңіздер. Қош келдіңдер. Көңіл күй қалай? Жақсы. Керемет. Керемет. Жалпы енді айтып жатады ғой, әрбір отбасында өзіндік тәрбие қағида бар деп. Жалпы сіздердің отбасыларыңызда қандай дәстүрлер сақталған, қағидалар бар, өздеріңіз тоқтала кетсеңіздер? Әрбір отбасында өзіндік ережелер болады. Біздің отбасындағы қағида ережелер деген кезде ең бірінші ойыма үлкендерді құрметтеу, сыйлау, дастархан алдында әдептілікті сақтау, қонақ келген жағдайда ақ көңілмен қарсы алып, жақсылап күтіп, шығарып салу, үлкендерді құрметтеу, кішкентайларды ізет көрсетуді ата-анамыз кішкентай кезден бері үйретіп келуде. Иә. Қазақ халқының тәрбие беретін сөздердің бірі тыйым сөздер. Тыйым сөздерді бізге анамыз да үйретеді, мектепте де үйренеміз. Бұл сөздер бізді жаман әдеттерден, жаман сөздерден сақтандырып отырады. Үлкендердің жолын кесу, бұл әдепсіздіктің белгісі. Үлкендерге қарсы шықпау, үлкендердің сөзін бөлмеу, жаман сөздерді айтпау, өтірік айтпау. Бұл сөздерді айтуға біздің үйдегі үлкендер қатан тыйым салады. Тамаша. Керемет. Енді бұл да отбасылық ең бірінші қағидалардың бірі. Отбасылыдан көрген, жанұядан көрген тәрбиені болашақта бала үлкен кезде өзінің өмір жолында ұстанады. Жалпы енді отбасылық тәрбие деп жатырмыз. Отбасылық тәрбиенің сақталуы қаншалықты маңызды деп ойлайсыздар? Өте маңызды. Қоғамдық жерлерде міндетті түрде отбасылық, отбасыда берген
тәрбиені көрсетеміз. Және де үлкенге орын беру деген секілді емес ол? Иә, міндетті түрде отбасылық тәрбиені ұстанамыз. Енді өзара қарым-қатынас қалай, жалпы бір-бірімен қарым-қатынас өте жоғары деңгейде болу керек қой, енді жаңағы үлкен кісілер дейміз, туыстар, ата-ана дейміз, десе де өз араларында да бір жақсы қарым-қатынасты қалыптасу өте маңызды деп санаймыз, иә. Әрқашан бір-бірімізге көмектесеміз. Бірнеше жас кіші болғандықтан сабағына да көмектесемін. Олар да маған көмектеседі. Дарын қолөнерге өте жақсы. Бір-бірімізге әрқашан қолдап, қолпаштап жүреміз. Тамаша, жалпы енді айтады ғой, қарындасым, қарлығашым деген ағалардың енді үйдегі сондай бір тамаша бір тәмсілі бар, иә. Осы сөзді көбінесе үлкен ағалары қарындастарына қамқорлық ретінде көрсетіп жатады. Менің қарындасым деп қолдауын көрсетіп жатады. Енді бұл үрді сіздерде қалай сақталған? Қазақ халқының қыз тәрбиесіне деген білімі, тәрбиесі өте мол болған. Өйткені қыз ол болашақ ана, оны махаббатпен, мейіріммен өсіру керек. Біздің қарындасымыз Мадинаға біз сол мейірімдің бәрін беруге тырысамыз. Артынан өсіп келе жатқан бауырым және де қарындасыма өте қамқорым, әсіресе ерке қарындасыма. Әрқашан үйдің үлкені болғандықтан маған ата-анам үлкен сенім артады. Үй шаруасы болсын, бір жерге шығып келсе де жауапкершіліктің барлығы менде. Ерке қарындасым Мадинаның әрқашан алақанда ұстаймыз, ренжітпейміз, жақсы көреміз, айтқан істейміз, еркелігін көтереміз. Ой, қандай тамаша. Тамаша, Мадина енді, иә, ағаларыңмен қарым қатынас жақсы, иә. Жалпы бір бірлеріңе көмектесіп тұратын шығарсыңдар. Иә. Жалпы бірге бос уақыттарын өткізесіңдер ме? Иә. иә, әрбір сенбі сайын отбасымызбен серуендеуге шығамыз. Қыдырып тұрамыз солай. Бірге бас қосу жасап тұрасыздар, иә? Міндетті түрде. Керемет. Тамаша. Жалпы енді өздеріңіздің қызығушылықтарыңыз туралы баяндап берсеңіздер, иә? Немен айналысасыздар? Енді әр адамның өзіндік ұнайтын талғамы болады деген секілді. Мен аралас жекпе-жек түрлерімен, спорт түрімен айналысамын. Арасында достарымызбен футбол, баскетбол ойындарын ойнаймыз. Мен футбол ойнағанды ұнатамын. Кейде ауада достармен футбол ойнаймын. Сенбі, жексенбі күндері футбол тренировкаларына қатысамын. Ол жерге мен өз футбол дағдыларымды дамыту үшін барамын. Өйткені мен кішкентай кезімнен атақты футболшы болуды армандайтынмын. Және де бұл мен үшін өте пайдалы, өйткені футбол спорттың бір түрі болып саналады. Ал спортпен шұғылданған адам әрдайым денсаулығы мықты, ауырмайды. Екіншіден, сондай ақ мен далада таза ауада велосипед тепкенді ұнатамын. Қолөнер, шахмат үйірмелеріне қатысамын. Жан жақты екенсіз, иә? Мадина? Мен волейболға барғанды жақсы көремін. Волейбол өйткені волейболда жүгірген жақсы көремін, а мен жақсы жүгіремін. Және де мен қыста коньки тепкенді, ал жазда жүзуді жақсы көремін. Тамаша, барлықтары спортқа жақын екенсіңдер, иә? Керемет. Енді болашақта қай саланың маманы болғыларыңыз келеді? Қай салада өздеріңізді көргілеріңіз келеді? Мен өзімді болашақта пилот деп көремін. Осы жақын арада шешім қабылдадым. Алматыдағы гражданское пилотирование колледжінің академиясына түсемін деп ойлаймын. Тамаша, арман мақсатыңызға жеттіңіз, иә? Мен заңгер болуды армандаймын, өйткені олар заңгерлер. Әділ шешім қабылдайтын жандар, иә? Ал мен өскенде стюардесса болғым келеді, өйткені маған ұшақта ұшқан ұнайды. Тамаша. Керемет. Көп-көп рахмет дейміз өздеріңе, алтын уақыттарын бөліп келгендеріңе.
берген сөйлі сұхбаттарыңа, өздеріңген жақын танысқанымызға қуаныштымыз. Алда уақытта барлық арман мақсаттарың орындалсын, тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет, сізге де рахмет, шақырғандарыңызға. Қадірлі көрермен, өздеріңізге кезекте бейнематериалымыз ұсынамыз. Енді өзекті тақырып жалғастырайық, отбасы құндылықтары деген дүние бүгінде маңызды деп санаймыз. Әрине, оны ұмытпаған жөн елеп ескеріп, әрқашанда керісінше әрі қарай бұл қарым-қатынасты айтуға тырысқан абзалырақ деп санаймыз. Енді жалпы бала тәрбиесінде жаңа баланы еркелету деген дүние бар. Бұнда бүгінде ата-аналар енді жаңағы жұмыс бабымен жүргеннен кейін ұмытып кетіп жатады. Жалпы осы жайлы әріптесіміз тамаша бейнематериал дайындаған, бірге көз жүгіртейік. Балаларыңызға жиі мен сені жақсы көремін деп айтасыз ба? Ну солай не тура сондай мағынасында айтпаймын, бірақ не махаббатымды білдіруге тырысамын. Не күнде еркелетеміз ғой. Күнде неше рет айтасыз? 5 рет. Бұл балаға деген андай внимание ғой сол. Ал өздеріңіз ата-аналарыңызға қаншалықты мен сені жақсы көремін деп айтасыз? Ну сөйлескен сайын, әр қайсы хабарласып тұрған сайын айтып отырамыз. Қаншалықты жиі айтасыз? Өсіп кетті енді олар, бала кезінде айтатын еді, енді қазір қыз үлкен ғой, взрослый олар. Олар да күнделікті айтады, күнделікті құшақтайды. Мысалы сабақтан келгенде жылы бізбен қарсы алады. Таңертең бір екі рет, обедтен кейін екі рет, екі жақтан тоже тұрады. Анама жақсы көремін деп айтамын, бетіне сүйемін. Әкеме жақсы көремін деп айтпаймын, бірақ неге? О енді біртүрлі екен. Күніне неше рет мен сені жақсы көремін деп айтасыз? Дамир неше рет айтады саған? 100 рет. Ал сен мамаңа неше рет айтасың? 1000 рет. 1000 рет. Балаға енді ананың мейірімі қажет қой, көрген сайын кезіккен сайын құшақтап тұру керек қой. Бір айналайыннан не істемеу керек қой, аямау керек баланы. Мен солай ойлаймын, пікірім солай. Бұл ата-анаңыз және балаңызбен қарым-қатынасыңыз қандай деген сауалнамаға қала тұрғындарының берген жауабы. Ересек адам қай кезде де өз сезімін білдіре алады, ал жылы сөзбен мейірімге шөлдеген баланы әрекетінен тануға болады дейді мамандар. Адам кез келген нәрсені айта алады, миымен кез келген нәрсені айта алады. Бірақ іс-әрекетке келгенде шын мәнінде бейсанасында болып жатқан дүниені көреміз. Егер де бала іс-әрекетке келгенде ашық, мама, мен сені жақсы көрем, сағындым мен сені деп айта алмаса, яғни бала мен ата-ананың арасында қандай да бір барьерлер бар. Ол бала ата-анасына ашылып еркелей алмайды деген сөз. Осыны ескерген біз мұғалім мен ата-ананың рұқсатын алып мектеп оқушылары арасында шағын эксперимент жүргіздік. Мен бірге айтайыншы. Айта қойдық. Мен сені қатты жақсы көрем. Мен де сені жақсы көрем. Мен сені қатты жақсы көрем. Мен сені жақсы көрем. Мен сені жақсы көрем. Мам, я тоже. Мен сізді жақсы көремін. Мен де сені қатты жақсы көрем, бұтам. Мен сізді жақсы көрем. Жәрі, мен де сізді жақсы көрем. Не болды? Жай айтын көкетті. Еркешан, не болды? Мен сізді жақсы көрем. Мен сізді жақсы көремін. Жаным, мен сені өте жақсы көремін алдым. Мен сені жақсы көрем, пап. Мен сені жақсы көрем. Мен жаным, не болды? Жай ештеңе. Мен сені жақсы көрем. Не болды? Анашым, мен сізді қатты жақсы көрем. Сәлем, мам. Мен сені жақсы көрем. Жаным, мен де сені жақсы көремін, жаным. Қатты жақсы көремін. Сен менің жүрегімсің. Мен сені жақсы көремін, қатты. Мен сені жақсы көремін, жаным. Мен сені жақсы көремін. Мен де жақсы көремін. Болды ма? Алла. Неге? Кел ағой. Балалардың көбі мұны ойын деп қабылдағанмен, арасында эмоциясын жасыра алмағандар болды. Қандай жағдай кездессе де ата-ана баласына еш қашан бейжай қарамауға тиіс, себебі оның кері салдары болуы мүмкін. Үйде негізі ата-аналардан балаға үш функция керек. Ол біріншісі шексіз махаббат,
таусылмас махаббат, одан кейін екіншісі қамқорлық, үшіншісі уақыт. Осы үш факторды бірдей алмаған бала екі полюстің біреуіне кетеді, немесе агрессивті күйге кетеді. Қадыр көрмен біз тікелей эфирдеміз, хабарымызды одан әрі жалғастыра, кезекті тақырыбымызбен таныс болыңыздар. Тұрғын үйлердегі өрт қауіпсіздігі. Қымбатты көрермен, студиямызға жайғасқан қадірлі мейманымыз да бар. Таныс болыңыздар. Таныс болыңыздар. Рустам Эльдарұлы, Курчатов қаласының төтенше жағдайлар бөлімінің бас маманы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіліңіз қалай? Жақсы бәрі. Тамаша. Енді алғашқы сауалымызды қояйық өзіңізге. Жалпы енді соңғы жағдайларға байланысты деп айтайық. Сіздің аумағыңызда жалпы су тасқынының алдын алуға арналған техниканың қанша бірлігі бар? Бізде Курчатов, біріншіден сізге айтып кетейін, Курчатов қаласы негізінде су тасқынына дайын деп есептеуге болады. Бізде су тасқыны қаупі жоқ аймақ. Иә, су тасқыны жоқ аймақ. Негізі неге десеңіз, өйткені ол Ертістен жоғары тұр және де өз аумағы кішкентай. Аумағымызда 23 техника бар. Ол отрядымыз бар біздің. Осындай төтенше жағдайлар болған кезде әкімнің қаулысымен бекітілген сонда 23 техника, 65 адамымыз бар. Және де егер де ауқатты жағдайлар болып атса, біз тағы да орысша договор намерения дейді, сондай организациялармен келісім шартқа отырғызылды әкімшіліктен басқа да техника жұмылдыруға дегендей. Негізінде Курчатов қаласының техника жеткілікті деп айтсам болады. Енді соңғы 5 жылда тұрғын үйді су басу жағдайлары тіркелді ме? Жоқ, ондай жағдайлар қуанышқа орай тіркелген жоқ. Өйткені су қауіпті жоқ аумақ деп есептелеміз. Биыл да көктемді кезде Курчатов қаласы тыныш өтті. Су қауіптінің. Енді тақырымыз тұрғын үйлердегі қауіпсіздік, өрт қауіпсіздігі деп жатырмыз. Сондықтан кезекті сауалымыз жалпы Курчатов қаласының аумағында газ баллоны жарылысының жыл сайынғы жақын жағдайда келеді жыл сайын. Курчатов аумағында ондай оқиғалар ақырғы рет 2022 жылы тіркелді. Арагоста кафесі деген сонда жарылыс болды. Қуанышқа орай ешкім жарақат алып, оқыс оқиғалар болған жоқ. Ал былай негізінде ондай тіркелмейді, тіркелген жоқ. Соңғы 2 жыл. Соңғы рет 2022 жылы тіркелген болады. Енді десе де жаңа қауіпсіздік шараларын сақтап отыру керек, тұрғындар. Сол шаралар жайлы ережелер жайлы айтып өтсеңіз. Ережелер бойынша негізінде Курчатов қаласында мобильдікті топпен біз кісілерге жеткіземіз. 3-ші этаж, 4-ші этаж өрт қауіпсіздік ережелеріне сай газ баллон қолдануға мүлдем тыйым салынған. Соларды рейд барысында анықтап, ескерту жасап, түсіндіріп болмайды екен. Өйткені өзінің өміріне және де көршілерінің өмірлеріне қауіп төндіреді. Енді көбінесе тұрғын үйдегі өрттің шығуына тоқтала кетсек, не себепті тұрғын үйдегі өрт бүгінде жиілеуі мүмкін? Бірінші фактор ол жылыту маусымы болды, қыс кезеңі. Кісілер отступка, разделка деген немелер бар бізде ережелерде. Пештің қашықтықтары ол. Қашықтықтарын сақталмаған және де немқұрайлы қарағандықтан пештің үстіне киімдерін үйіп, сондай тоже кісілер болып бар. Және де
Тағы да айта кетсек, көбінесе статистика сүйенсек, ол электр қондырғылардан пайда болады. Уақыты мерзімі дұрыс тек мерзімінен артық болған кезде сымдарды қолданғанда ол изоляция дейді. Изоляция өзін құрамын жоғалтып, сондықтан искра болып, өрттер пайда болды көбінесе. Енді жаңа газ болын деп айтып жатырмыз ғой, газ болының жарылуын болдырмау үшін өзінің де сақты шаралары бар ғой, жаңа пештік сияқты, иә? Сол жайлы айтып өтсеңіз. Ол бойынша газ болын өзін бөлек сақталу керек. Жаңа айтып өткендей, екінші қабаттан жоғарғы қабаттарда мүлдем қолдануға болмайды. Қыста суықтан кіргізген кезде бірінші жылытып алу керек, содан кейін барып үйге кіргізу керек, егер де жер үйде тұрып қолдансаңыздар. Енді тұрғын үйдегі өрттің алдын алу мақсатында қандай іс-шаралар ұйымдастырылып жатады? Біздің өз тарапымыздан Курчат қаласының төтенше жағдайлар бөлімінің тарапынан биыл жылыту маусымына арналған брошюрка, заманауи брошюрка ойлап таптық. Ойлап тапқанда модернизация жасадық. Онда пештің немелері бар, қанша сантиметр қашықтықта болу керек, қанша миллиметр болу керек, және де шетінде QR-код бар. Телефонмен сол QR-кодқа енгізген кезде біздің официальный страница деген бар, отдел ЧС-тің Instagram парақшасында. Сонда видео шығады. Видеода біздің қызметкерлер бәрін түсіндіріп, ескертіп айтылды. Сонда нетті отырмыз. Және де күнделікті тұрғылықты, күнделікті рейттік шаралар жүргіземіз, халықпен жеткізіп, халыққа бәрін ескертіп, түсіндіріп, тағы да көптеген жұмыстар атқарылып жатыр өрт қауіпсіздігін шараларын. Бүгінде бұл шаралардың нәтижесі қалай? Тұрғындар түсіне бастаған шығар? Иә, нәтижесіне бүкіл облыс туралы айта алмаймын, бірақ өзіміздің Курчат қаласы бойынша өрт себептері азайды. Тұрғын үйде болатын өрттер азайды. Енді көбінесе тұрғындар жаңағы өрт қауіпсіздігі деп жатырмыз, қандай сақтық шараларды ескермей жатады, елемей жатады, қайсысына байланысты өрт жаңағы жағдайлар тіркеліп қалуы мүмкін? Жиі кездесті ғой. Жиі кездесетін ғой, ол сіздерге былай айтсам болады, ол шетін адамдар болады. Солардың мысалы үйде темекі шегеді, ішімдік ішіп, сондай жағдайлар көбінесе тіркеліп жатады. Иә, ал негізінде және де тоқтан болады, атап айтқандай тоқтан болады. Түсінікті, яғни зиянды әрекеттерге жақын, жаңағы шылым жеуі мүмкін, немесе ішімдік тұтыну мүмкін, соның нәтижесінде болуы мүмкін, немесе жаңағы тоқ, тоққа байланысты адами фактор. Адами факторлар, иә. Түсінікті. Жалпы енді жаңа айтып өттіңіз, иә, көбінесе тоқтан сымдардың тексерілмеуінен болып жатады деп. Бұл ретте тұрғындарға қандай кеңес бересіз? Тұрғындарға өрт қауіпсіздік ережелерін бойынша жылына бір рет тексеріп отыру керек. Ол өз қауіпсіздігі үшін адамның, әр адамның тексеріп отса, қарап, немесе скрутка деген бар, соларды қарап, жасап тексерілсе, қадағалап отырса, және де телефондардың электр зарядкаларын тоқтан шығарда, тоқтан алып тастап. Суырып тастап. Иә.
Тамаша. Көп-көп рахмет Рустам мырза берген ақпаратыңызға. Енді біздің сұхбатты көріп, көрермендерде ой түйеттеген ойдамыз. Өте пайдалы болды. Алда уақытта тек қана сәттілік тілегіміз келеді сізге. Рахмет. Сіздерге де шақырғандарыңызға рахмет. Жұмыстарыңызға табыс, денсаулықтарыңыз мол болсын. Ораза айттықтарыңыз қабыл болсын. Рахмет айтқаныңызға. Қадірлі көрермен, Елге сәлем хабарында біз әрқашанда арнамыздың эфирінен өтетін түрлі хабарларға, бағдарламаларға аңдатып айтып өтеміз. Бүгін дәл сондай жағдай жаңару мен жаңғыру жолында Қазақстан биік белестерге жететіні анық. Бұл тұрғыда енді нақты қадамдар басталып кетті десек те болады. Жарқын болашаққа нық қадаммен жұмыс жасауға әрқайсымыз үлес қосуға міндеттіміз. Президент бастамалары халық билігі арасындағы сенімді арттырады. Бүгін 19:00-де жаңару мен жаңғыру жолы бағдарламасын арнамыздың эфирінен жіберіп алмаңыздар. Я қымбатты көрермен, біздің бағдарламаларды назарда ұстаңыздар. Үнемі сіздерге қажетті маңызды ақпараттарды әрқашан хабардар етуге тырысамыз. Енді осы бағытта біз бағдарламамызды жалғастыратын боламыз. Келесі сіздердің назарларыңызға жұлдызды қонақайдарын ұсынғымыз келеді. Қаламыздағы, өңіріміздегі талантты жастар, әншілер, шығармашылық өкілдерінің өмірі, жолы сіздерге баяндайтын жұлдызды қонақайдарынан бірге тамашалайық. Бізбен бірге болыңыздар. Қайырлы таң қазақ елі, сәрсенбі сәттілік ала келсін. Эфирде жұлдызды қонақ. Бүгінгі жұлдызды қонағымыз асаба, журналист, ақын Азамат Қажыбай. Жұлдызды қонақ айдарында өзіңізді көргеніме қуаныштымын. Бек, бізде қуаныштымыз, рахмет. Енді ең алғашқы сұрағым, сізді жұлдызды қонақ айдарына шақырғаннан кейін өнер иелерінің ішінде осы марапатқа ие жандардың бірі деп білемін. Қалай ойлайсыз, өнер, талант сізге әкенің қанымен берілді ме, әлде ананың сүтімен бе? Бұл енді өнер деген жалпы өнердің өзі киелі ұғым ғой. Бұл өзі бірінші кезекте Құдайдың берген аманаты болатын шығар. Себебі енді бір таң қалатын дүние, біздің үйде жалпы сөз бар адам жоқ. Сөйлейтін адам жоқ. Анам да, әкем де үндемейтін адамдар. Тіпті бір жатырдан шыққан ағайынды бауырларымыздың өзі ешқайсысы сөзге шорқақ, сөзге жоқ. Бірақ бір қызығы, Құдай менің бойыма сол сөздің кесін қондырған екен. Енді бұл да бір Алладан берген аманат болатын шығар. Сол себептен де өнер деген киелі ұғымды барынша кірлетіп алмай, биік ұстауға тырысып келе жатқан жайымыз бар. Аманатқа қиянат қылмай, ардың жүргін арқалап, әдебиеттің жүргін барынша арқалап келе жатқан осы ағаларымыз алдыңғы буын ағаларға кейін толқын әндердің ізімен бірге келе жатқан аралас құралас болып келе жатқан жайымыз осы. Енді өнердің өзі, бұл жалпы қазақ өзі жалпы өнерлі халық. Мына Затаевичтердің еңбектерін қарасаңыз, Бекетовтің еңбектерін қарасаңыз жалпы қазақтың өнерлі емесі болмайды дейді. Жоқ дегенде бірі домбыра ойнайды, бірі ән шырқайды, қара жаяу жоқ. Яғни қадырдың бір сөзі бар ғой. Қазақтан түзде түлеген қалайша бір жыр шықпайды, қазақтың ұлттық тілі өлеңістен ол ұқпайды деген екен. Сондықтан да әр қазақ сөйлегенде сөз мәнерімен, дәйегімен, мәтел мақаммен сөйлегенде қазақтың тілінің шұрайлығы, құнарлығы, өнерінің жоғарылығы осы өзінің мәдениетімен өмірінде, дәстүрінде, салт-санасында, жүйесінде көрініп тұрады. Сондықтан жалпы өнер бұл қазақтың екінші бір аты десем де болады. Енді қазақта өнердің жолы қиын жол деп жатады. Қаншалықты осымен келісесіз және өнер адамдары үшін отбасының қолдауы маңызды ма? Рас, иә. Өнер шынымен де азапты жол, ауыр жол. Бұл енді көтер алмас шоқпарды белге байлайтын адамдардың жолы емес. Бұл жол шын мәнінде өзін іздеген, өзін іздеу арқылы өзін тапқан адамдардың жолы. Өнер деген бірінші кезекте рухани құндылық. Яғни адамның ішкі әлемінің сыртқы көзқарасымен байланысы. Өнер деген бұл адами құндылық. Өнер деген шын мәнінде әлгінде айтқанымыздай
adamzattın ardın jügün arkala bötetin kiyeli oğum. Sol sebepten de osunday ülgün mən mağına verilgen önördüm özü şın meninde oluq bir negizgi jüge jüktülgün ülgün bir talap maqsattın belesi de bileyim. Sonuqtan bunday maqsatqa jetu de önördü oluqtau da ülgü jawap kerşilikte talap etet al jawap kerşilik bar jerde qarşanda ауырып башлады. Өнердің негізгі шаңы мұзарды бұл өзіңді жоғалтпау, өз биігіңнен құламау. Бұл әдебиетте де, мәдениетте де, жалпы қоғамда да негізгі қалыптасқан көзқарас. Сондықтан өнердің негізгі мақсаты өз жүгіңмен бірге өзгенің де арнамызды кірлетіп алу. Шығармашылық жолыңызда күйзеліске ұшырау, тұралап қалу дейтін дүниелер, сезімдер бола ма? Әрине, иә. Бұл жалпы бір шабытты кезең ғой. Өнерлі адамның барлығы әркез өнермен айналысып жүрмейді ғой. Оның да күйкі тірлігі бар, оның да қызметі бар, оның да жұмысы бар, оның да отбасы бар дегендей. Жақындармен араласпаса, ағайынмен сырласпаса, алты ай көріспесең ағайын жат, алты күн көріспесең өзің де жат боласың дегендей. Шын мәнінде өнерді жүрген адамның бірінші кезекте осы шабытты шақты іздейтіні. Ал енді ол шабытты шақтың қай кезде келетіні де білмедім. Бірі түнде жаңағы өлең жазамыз деп жатады. Бірі оймен оңашада. Жалпы мына шәкәрім де оймен оңаша бекер кеткен жоқ қой. Саяқ қорасында, шақпақтың даласында бұл өнер деген жалпы осы шабытты іздейтін, сәтті іздейтін кезең. Яғни қазақта бір бақытты адам болмайды, бақытты сәттер ғана болады деген секілді өнердің де шабытты адам болмайды, шабытты кезеңдері болады. Сол шабытты кезеңді уысында ұстап қалған адам дүниеге бір әдемі туындысын әкеледі. Ал енді шабытты кезеңді уысынан шығарып алған жан әрине өкінішті болады. Себебі ішкі әлем арпалыс күй кешеді. Ішкі дүниесі сыртқа шықпағандықтан ол жан дүниесін қинайды. Адамның өне бойын өрт шалғандай бір сезім болады. Сондықтан да қай кезеңде де өнер адамына бірінші кезекте шабыт керек, қолдау керек міндетті түрде. Жақындарыңнан, отбасыңнан, ағайын бауыр, туған туыс, дос жарыңнан, сырласыңнан, құрбы құрдасыңнан қолдау көріп отырсаң, қоғамнан қолдау көріп отырсаң, заман талабына сай сен де жақсы туынды жасауға тырысасың. Сол себептен де өнер адамына шабыт және қолдау құлақ дүние. Себебі өнерді өсіретін де өшіретін де құрмет қошемет қолдау дейді. Сондықтан да осы бірінші кезекте адамға керегі, өнер адамына керегі әрине қолдау. Тамаша, енді өзіңізді үш сөзбен сипаттап бере аласыз ба? Үш сөзбен дейсіз бе? Енді бұл өте ауыр дүние екен. Жалпы адамның өзіне өзі баға беруі деген бұл өте қиын дүние. Әр адам өзін мінсіз санайтын тағы бар, бірақ мінсіз адам болмайтыны тағы бар. Сондықтан өз өзімді айтар болсам, жай ғана адам пенде тұлға. Осы үш сөздің әйегінде көрінуге тырысамыз. Енді адам деген жалпы бар жақсылықты ұғымды сыйдырады. Пенде деген қателеспейтін адам болмайды. Ал тұлға деген енді бұл адамзаттың биігінде тұрған ең үлкен дүние. Сондықтан осы үш ауыз сөзбен адам, пенде, тұлға десем болатын шығар. Жасаған істеріңізге қаншалықты шолу жасап, өзіңізге есеп беріп отырасыз? О, бұл енді өте әдемі дүние. Абайдың бір сөзі бар. Жаңағы жақсы адамның қатарына қосылғым келсе, күніне бір мәрте, болмаса аптасына бір, ең болмаса айына бір өзіңмен өзің есеп ал дейді. Бұл есеп деген жалпы адамға қай кезде керек дүние. Не істедім, не қылдым, қайттым, не беремін, не істей аламын, не істемекпін деген сұрақтарым өне бойыңды мазалап жүретін болса, бұл онда сол адамның өнерде де өмірде де тығырыққа тірелмеуінің негізгі сұрақтары осы. Адам өз бойын өз осылай мазалап отыратын болса, өзінен өзі есеп алатын болса, онда әрдайым жетістіктен жетістікке жетіп отырады. Әр қадамы санаулы болатын болса, әр қадамы есептеулі болатын болса, онда ол адамның өмір жүйесі дұрыс деген сөз. Ол өзіне өз есеп бере алатын жағдайда болатын болса, оның ақыл ойы да дұрыс деген сөз.
Оның мақсаты да бар деген сөз. Оның арманы да қуатты деген сөз. Сондықтан мен де өзіме барынша қолдан келгенше, шама шарқым жеткенше, күніне демей-ақ қояйын, айына бір есеп беруге тырысамын. Бұл жалпы қызметте де сол ғой. Қызметте де айына бір есеп беріп отырасыз, айына бір жоспар беріп отырасыз, сол секілді мен де өз өмірімде өзіме өзім жоспар қойып есеп беруге тырысамын. Адамдардың бойынан қандай қасиетті бағалайсыз және қандай қасиетті көбірек көргіңіз келеді? Адамдардың бойынан ең бірінші кезекте адамшылықты көргім келеді, адамгершілікті. Себебі қазіргі қабағы қатын қоғамда жылулық іздеп жүрген адам көп. Талғамасарин деген ақынның тамаша бір сөзі бар ғой. Қажет етпес ол жағы тектілікті, қажет қылмас ол жағы ептілікті. Бір адамға көмек қолын созу үшін мейірімді жүрек болса жеткілікті дейді. Мейірімді жүрек тек адамға ғана тән. Қазіргі білесіз қоғамда мынау әйел затына қол көтеру деген, оның ішінде үлкен қазір дау айналып жатқан бір оқиға болып жатыр ғой. Оның өзі адамның айуандық кейпіне айналып кетуі, адамдығын жоғалтып алуы, адамның жүрегі тастай қатты болып кеткен кезде ол өзінің не істеп не қойғанын да білмей қалады. Өзіне өзі жаңағы есеп беруден де қалады. Есеп беруден қалған адам ол айуандық деңгейге түседі. Оның дәрежесі малдан да төмен болады. Сол себептен де адамға ең бірінші кезекте адами құндылығы, мейірімді жүрек керек. Себебі асыл дініміздің өзінде де адам бойында бір жапырақ ет бір, ол жақсы болса бәрі жақсы, ол бүлінсе барлығы бүлінеді деген дүние осы жүрекке кеп тіреледі. Абайдың да дүние танымында бар дүниені ынсапты да басқаны да осы жүрекке кеп тіреледі. Ақыл да қайрат та осы жүрекке бағынады. Яғни ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек дейтіні толық адам концепциясы да осы айналып келгенде бір ғана жүрекке тіреледі. Сондықтан адамның жүрегі таза болса тілінен таза сөз шығады дейтін әдемі сөз бар. Міне сондықтан да менің адамнан бірінші кезекте күтетінім оның адамгершілігі, адами құндылығы және жүрегінің мейірімділігі. Жүрегі мейірімді адам жан баласына зиян келтіруге тырыспайды. Жүрегі мейірімді адам жылуын қара тасқа да жағады. Шын мейірімді деген адам тасты да тірілтіп, басқаны да дүниеге әкелетіндей өнер қалыптастырады. Сондықтан да әр адамның бойынан бірінші кезекте жылулық іздеймін, мейірім іздеймін және адамгершілікті іздеймін. Және осы құндылықтарға өзім де бек тырысамын. Адамның негізгі биігі осы ар биігіндегі құндылығы да осы шығар. Азамат Қажыбайдың түсінігіндегі бақыт ұғымы. Бақыт ұғымы бұл енді әлгінде айтқанымдай Қадырдың сөзімен айтар болсақ, лүпілдеген тамырындай шекенің неше сағат, неше тәулік, неше күн үлгермейміз түсініп те байқап та кейбір сәттің нағыз бақыт екенін дейді. Яғни адамның бақытты болуы ол бақытты адам емес, бақытты сәттерінен ғана құралады. Сондықтан қазақта бақытты бол деп емес, бақытты сәттерің көп болсын, яғни әттеген айың аз болсын, шіркін айың көп болсын деген тілек бір. Міне сол себептен де бақытты адам құндылығы бұл бақытты сәттері мол, өмірінің күн шуағы мол сәт. Адам бұл шын мәнінде бақытты адам. Ал енді ол өмірінің күн шуағы қайдан келеді, ол бақытты сәттерді кім қалыптастырады? Ол әрине бірінші кезекте Құдаймен байланысы, екінші кезекте оның жақындары, жанұясы, отбасы, туған туыс тамыры, достары, құрбы құрдасы, өзінің ортасы. Міне осы ортада адамның қадір қасиеті артып отырса, абыройы, ар намысы биік тұрса, онда оның бақытты болуы да бек мүмкін. Сол себептен де менің түсінігімдегі бақытты адам бұл осы өзінің ортасында қадір қасиетімен абырой артқан адам. Себебі қазақта мынандай бір тәмсіл бар. Бір ортада байлық, ақыл, қадір кездесіпті дейді. Тарқар тұста байлық сені қайдан табамыз десе, мені бай патшаның ордасынан табасың. Ақыл сені қайдан табамыз десе, мені ақылды данышпандардың арасынан табасың. Ал қадір сені қайдан табамыз десе, қадір сәл ойланып тұрып, мені бір жоғалтқан адам қайтып таба алмайды ау деген екен. Яғни адам қадір қасиетін жоғалтып алса, ол өзінің бақытты болуынан да айырылып қалады. Себебі қазақта қарнымның ашқанын емес, қадірімнің қашқанына қайғырамын дейтін сөз бар. Адамның бақытты болуы ордасына сыйлы, қадірлі, құрметті болуы депті.
Сол себептен әр адам бақытқа лайықты. Бақыт сәттеріңіз көп болсын. Тамаша, енді сіздің жүрегіңізді тебір еткен және ең үздік кітап деп бағалар болсаңыз, қай кітапты айтар едіңіз? Ең үздік кітап деп мен Оралхан Бөкейдің еңбегін айтатын едім, жаныма жақын. Оралхан Бөкейдің Апамның астауы дейтін әдемі шығармасы бар. Осы әңгімені қай кезде оқып отырам? Себебі мен әжемнің, апамның қолында өскен баламын. Бұл кісі дүниеден өткеннен кейін жалпы адам тірі кезінде бағаланбайтын көзіме енді жетті. Адамның тірісінде жаманы жоқ, тірісінде жаманнан аманы жоқ, өлгенде жаманы жоқ дейтін бір сөз бар ғой. Яғни адам тірі кезінде жақсы атану екі талай, өлгеннен кейін қадір қасиет артып отыратын. Міне соған көзқарасым менде жетіп отыр. Мен әжем дүниеден өткеннен кейін ғана оның бағасын білуге тырысып бағып жатырмын. Мына Оралхан Бөкейдің апамның астауын оқыған сайын сол әжемнің маған деген мейірімі, маған деген махаббаты, маған деген сүйіспеншілігі күнделік тартып отырады. Осы Оралхан Бөкейдің апамның астауын, тордай мінген ақ боз ат, адамның өмірге деген қадір қасиеті, қол жетімі қандай тұлғада болатыны көрініп тұрады. Және бір дүние бұл Шерхан Мұртазаның Ай мен Айшасы. Яғни бала мен ананың байланысы қандай деңгейде екенін көрсетеді. Енді сұхбат соңында өзіңізбен бір ойын ойнасақ, дәл қазір мен сізге екі сөзді айтамын, екі дүниені сіз оның біреуін таңдайсыз. Жақсы. Қыс немесе жаз? Жаз. Трагедия немесе комедия? Комедия. Театр немесе кино? Театр. Ақ немесе қара? Ақ. Тамаша. Азамат Қажыбай, жұлдызды қонақ айдарына сұхбат бергеніңіз үшін алғыс білдіремін. Алдағы жұмыстарыңызға тек сәттілік тілеймін. Көптен көп рахмет, көңіл бөліп, уақыт бөліп шақырғандарыңызға бек ризамын. Еңбектеріңіздің еленіп, жемісін көріңіздер. Қадірлі көрермен, жұлдызды қонақ айдарының бүгінгі шығарылым өзмересіне жетті. Келесі аптада кездескенше. Басшысы Бауыржан Ермекұлы, орынбасары Серікелді Жанагелдіұлы және медиа қызметкер Ақнұр Маратқызы, қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, керемет көрдік. Жақсы. Тамаша. Алғашқы сауалымызды бастасақ, қыр баласы қоғамдық қорының атқаратын қызметіне жұмыстармен таныстырып өтсеңіздер. Жалпы барлықтарыңызға қайырлы күн. Қыр баласы қоғамдық қорының негізгі атқаратын жұмыстармен таныстырып өтсек, осы қор жалпы танымай қалған тасада жатқан алаш зиялыларының еңбектерін, олардың өмірлерін насихаттаумен айналысады. Қазіргі таңда біз ары кеткенде бір 10 алаш тұлғасын ғана танысақ, негізі олардың саны 25 мың болған. Олардың барлығы да репрессияға ұшырап, қуғын сүргінге ұшыраған. Солардың еңбектерін қазіргі таңда біздің басты мақсатымыз жарыққа шығару, ол тұлғаларды жалпы қазақ еліне әлемдік деңгейде таныту. Енді ең алдымен біздің мақсатымыз осы Қазақстан көлемінде танытып алып, кейіннен басқа жақтарға да таныту болып табылады. Енді одан бөлек біз рухани танымдық іс-шаралармен де айналысамыз. Оның ішінде алаш тұлғаларынан басқа алаш интеллектуалды жастар клубы бар. Олар бізде ғылыммен айналысады. Одан кейін біздің басты мақсатымыз тек қана ғылымның айналасында жүру емес, сонымен қатар қоғамдық қызметтерді атқарамыз. Оның барлығында біз өзіміздің Instagram парақшаларында бөлісіп отырамыз. Енді қазіргі таңда мына медиа дамыған заманда бізде міндетті түрде ол қажет, өйткені біз интернет арқылы жалпы өзіміздің қордың жұмысын насихаттап көрсетіп жүрміз. Енді қазір толығырақ біздің Семей қаласында жұмыстар қалай атқарылады, сол туралы да айтып өтеміз. Тамаша. Енді осы жылдың қаңтар айынан бастап алаш зерттеушісі Ақжол Қадылбекұлының бастамасымен тұлғалардыңызға және кітаппен дос бол жобаларын есіп жатырмыз. Жалпы осыған тоқталып өтсеңіз керек алдымен. Баршаңызға қайырлы күн. Ассалаумағалейкум. Құрметті алаш жұртшылығы, Семей қаласының тұрғындары. Баршаңызды көргенімізге қуаныштымыз. Шақырғандарыңызға рахмет. Қасиетті ораза айты мейрам құтты болсын. Енді тұлғалардың жобасы бізде Семейден шыққан, әсіресе осы өңірден шыққан негізгі қоғам қайраткерлері, алашты зерттеп жүрген, алаш пен сусындаған бізге айтары бар жазушы, ақын, жаңағы публицист ағаларымызбен кездесу. Жастарға бізге солардың өнегелі өсиетті жүріп өткен өмір жолын айтатын ақпараттармен бөлісу мақсатында болады бізде. Абай облыстық әмбебап кітапханасында өтеді. Айына кемінде бір екі ретінен. Енді жаңағы тұлғаларымыздың уақытына қарай деген сияқты.
Одан кейін жаңа айтып өткен кітап пен дос болжауысы бізде негізі Қырбалас қоғамдық қорының семей өкілдігі осы 2023 жылдың қазан айында құрған болатынбыз. Өзіңіз білесіздер, Мұхтар Абай Шәкәрім туған кері өлкеде кезінде алаштың астанасы деп аталған өлкеде неге семей өкілдігі Қырбалас қорының жоқ деген ниетпен сол бастаумен Ақжол Қадылбекұлы өзіміздің ұстазымыз болып келеді. Бағыт сілтеуші бағдаршамыз сол кісінің бастауымен семей өкілдігін құрған болатынбыз. Сол құрғаннан бастап әр ай сайын біздің қор өкілдігінің мүшелері өз ішімізде жаңағы қазақ әдебиетінің шыңында болып жүрген барлық жазушы ақындардың еңбектерін талдап, әсіресе алашқа қатысы бар еңбектерді айында жоқ дегенде бір жолы талдап қорытындылап отыратын жайымыз. Осыған байланысты. Иә, енді бұл аталған жобалар жалпы қор жастарының әлеуетін арттыруына өзінің әсерін тигізетін шығар, осылай айтып берсеңіз. Әрине, иә. Жалпы бұл аталған жобалардан бөлек бізде тағы «Біз Алаш жолындамыз» атты жобасы бар. Оны да біз айына бір кем дегенде 3-4 рет өткіземіз. Ол жобаның аясында біз әртүрлі мектептерге барамыз, университеттерге, колледждерге барып, қор жұмысы жайлы, жалпы Алаш жайлы, Алаш тұлғалары жайлы айтып өтеміз. Бұл жерде біздің жалпы мақсатымыз, жаңа айтып өттім ғой, насихаттау жұмысы, насихаттап көрсету, біздің өзіміздің қор жастарының құрамына қабылдау. Біз енді негізі қазан айында құрылған кезде жалпы саны 9-10-ға жуық қор мүшесі болды. Қазіргі таңда 21 мүше бар. Барлығымыз тығыз қарым-қатынаста жақсы жұмыс атқарып жатырмыз. Енді жаңағы қор жастарының әлеуетін арттыру мақсатында біз айтып өткен кітап оқу, кездесу, одан кейін рухани танымдық іс-шаралар, ол мысалы айына бір рет кем дегенде музейлерге бару, кітапханаларға бару, одан кейін қаланың тарихи жерлерін аралап рухани демалыс ұйымдастыру бізде бар. Ай сайын біз өзіміздің жалпы жұмыс жоспарын жасап, оны жұмыс жоспарын жасап, сол жұмыс жоспары бойынша істерімізді атқарамыз. Енді бізде жалпы Қырбалас қоғамдық қорының қазір Қазақстан Республикасы бойынша 7 филиал бар. 7 филиалдың ішінде біздің филиалымыз жас филиал, соңғы осы қазан айында ашылды. Ол сол бастауында Ақжол Қадылбекұлы ұстазымыз жүр. Ол кісі бізде жетекші ретінде бізге бағыт-бағдар беріп отырады. Одан бөлек біздің осы рухани дамуымызға, кемелденуімізге өзіндік үлесін қосып жүрген үлкен ұстазымыз. Қоғамдық қорға мүшелер қалай іріктелініп алынады жаңа айтып қалдыңыз, өзіңізде сол жағын толығырақ айтып берсеңіз. Қандай талаптар бар, иә? Біз ол талаптарды ең алдымен өзі қызығушылық танытып жатады. Біз арнайы енді медиа маманы болғандықтан мен инстаграм парақшаға да жариялап жатамын, немесе өзіндік группалар болады. Өзіміздің арамыздағы мүшелер өзінің жаңағы группаластары немесе таныс тамырларына жаңағы жіберіп жатады чаттарға. Сол арқылы біліп келіп жатады. Өздерінің жаңа қызығушылық танытқандықтан біреу өтіп, біреу өтпей жатады. Біз ішінде ең бір жақсы деген ең жақсыларын іріктеп аламыз. Сапаға жұмыс жасаймыз. Осы тамаша. Сөйтейін, иә. Өздеріңіз білесіздер, сонау Атыраудан Алтайға дейін, Арқадан Алатауға дейін Ұлан Қарабай тағы жерді мекен деген киіз толықты қазақтың не от болып, не жоқ болу шағында мәңгілік ел идеясын сол кезде ұсынып кеткен алаштықтар болатын. Сол алаштықтардың идеясын, алаш тұлғаларының жаңағы мұраларын дәріптеу мақсатында қайтадан жаңғыртып, қоғамға насихаттау мақсатында құрылды деп айтып отырмыз ғой. Соған байланысты іріктеудің өзі негізінен тікелей ең бірінші ниет, одан кейін мына жүректе алашқа деген сүйіспеншілік болу керек ең бастысы. Алашты сүю ол ұлтты сүю формуласы деп айтуға болады. Ең бір кімнің ниеті бар, ешкімді күштемейміз, ондай күштеп ниеті жоқ. Тек қана әркім өзінің құштарлығымен келеді, және бізде былайша айтқан кезде әркім қоғамға бір пайдасы, қазаққа бір пайдасы, ұлттық құндылықтарды дәріптеу мақсатында қосылғандықтан әрбір өкілдік мүшесінің өзіндік орны бар, өзіндік ойы, өзінің жасап жатқан жолы істері бар. Сондықтан соған қарай алып тамаша. Жалпы енді алаш зиялыларының тұлғаларын дәріптеу, насихаттау мақсатында атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталсақ. Иә, жалпы біз алаш зиялыларын дәріптеу мақсатында әртүрлі жұмыстар жасап жатырмыз. Соның бірі біз қазір видео контенттер түсірудеміз. Өзіміздің инстаграм парақшасында, жалпы қордың парақшасында ол Райымжан Мәрсекке байланысты, осы семей біздің өлкеден шыққан алаш зиялысы, одан бөлек Ахметжан Қозыбағаров бар, және де Отыншы Әлжанов бар. Жақында біз міне Қаныш Имантайұлы Сәтбайдың бізде бұйырса алда 12 сәуір күні туған күні келе жатыр, 125 жылдығы. Соған орай біз видео контенттер түсірген болатынбыз. Әрине оның барлығы да біздің жалпы
көрермендердің, оқырмандарымыздың көбеюіне әсер етеді. Сол Инстаграмда парақшаларды көру арқылы олардың бір қызығушылығы пайда болады. Сол қызығушылық артынан бізде іріктеу кезеңіне алып келеді. Жаңа іріктеу кезеңін осы жерде біраз қосып кетсем, іріктеу кезеңі басында бізде республикалық көлемде жүрді. Республикадан бізге талап келді. Мысалы, бастапқыда осылай қабылдайсыңдар деген оның талаптары болды. Кейіннен ол талаптарды біз өзіміз жасай бастадық. Сол талаптарға енді тоқталып өтсем, ең алдымен біз сол үміткермен кездесеміз. Оның өз ішкі ойын білеміз. Жалпы бастапқы бір 2-3 сөйлемнен ақ оның алашқа деген көзқарасы, махаббаты бар ма жоқ па соны білуге болады. Біздің жалпы қор жастарының көбі солай жиналған. Одан кейін біз оны эссе түрінде болады немесе тест түрінде өткізіп, одан кейін тест пен эсседен жақсы нәтиже алған үміткерлерді қорға қабылдаймыз. Енді жаңа тағы біздің басты мақсаттарымыздың бірі ол 20-шы ғасырда бізде алаш интеллигенциясы болды ғой. Сол алаш интеллигенциясын қазіргі кезде қалыптастыру. Мысалы, бізде қазір ғылым білім дамып жатқаны мен алаштықтарға деген әлі де бір махаббат оянбай жүр халықта. Біз өзіміздің тарихымызды өзіміз танымай жүрміз. Сол себепті біздің тұлғаларды дәріптеудің жұмыстың мақсаты ол әртүрлі жаңа айтып өткен мектеп университеттерге барып тұлғаларды танытып жүрміз. Оның барлығы да бізде өздеріңіз көрсеңіздер болады, әлеуметтік желілерде жарияланып жүр. Енді жасалып жүрген жұмыстар бойынша айтып өтсек тағы. Міне Семей өкілдігі бұйырса осы сүйінші хабар деп айтуға болады. Барлық республикалық қор өкілдіктеріне айтатын хабарымыз бар. Семей өкілдігі үлкен Семейде жастар ұйымдарының қатарында нақты іріктеліп тіркелді. Жастар ұйымдары өзіңіз білесіздер, Альянс студенттер одағы, Жас отан жастар рухы деген сияқты барлық қалалық деңгейдегі жастар ұйымдарымен терезесі тең дәрежеде санасатында келіп қалды сол дәрежеге. Және де Абай облыс әкімінің оның ішінде ішкі саясат бөлімі жастар орталығын қолдауымен мына таяуда ашылатын жастар орталығына бізге де бір үлкен кабинет дейді аядай болса да абыройлы істер шығатын үлкен бір мерейлі берекелі жер болатынына сенеміз. Және Семей бойынша жаңа айтып отырмыз танымал тұлғалардың мерейтойлары, жылдықтары, туған күндері неғұрлым алғашқы қазаққа ұлттық құндылыққа әсері бар барлық шараларды Семей қаласының көлемінде атқаруға басы қасында болуға біз тырысамыз. Міне алдағы үлкен жоспарлар бар. Қаныш атамыздың 20 жылдығынан бастап ары қарай қуғын сүргін күніне дейінгі үлкен жоспар бар. Семей халқына ақырындап таныстырып жастар орталығымен оның ішінде ол жастар орталығының директоры Елдар Мақсұтұлы ағамыздың қолдауымен бұл басталған нәрсе болған. Енді ары қарай әліп кету Семей қаласында өз орнымызды қалыптастыру алаштың исі аңқып тұратындай алаштың имиджі қалыптастыратындай үлкен бір өкілдік болу негізгі миссия мақсатымыз деп айтуға болады. Тамаша, шыны керек қуантарлық жайт екен, әрине құттықтаймыз өздеріңізді. Енді осыған дейін айтып қалдыңыздар ғой, жалпы қоғамдық қордың тарапынан бастаған барлық шаралар әлеуметтік желіде жаңағы контент арқылы айқындалады иә. Енді ақтырған өзіңізге сауал, жалпы оқырмандардың тарапынан бір қызығушылық танытып жаңағы видео контенттерді көргеннен кейін белсенділігі артып өздеріңізге хабарласып жатқан жандар көп пе, артып келе ме? Жалпы иә, бізде контенттер ендігі одан сайын дамуда. Мысалға біз TikTok және де Facebook әртүрлі интернет желілерін дамытуды көзге қолға алып отырмыз. Әсіресе бізде Instagram дамып отыр, бірақ дегенмен жастардың көбі TikTok-та. Осы TikTok-ты қолға алып көптеп келеді деп үміттенеміз, бірақ Instagram-ның өзінде келіп жатқандар бар жетерлік. Енді Instagram желісінде біз бірден сол күнгі болған оқиғаларды, қызықты контенттерімізді бірден салып отырамыз. Күнделікті жұмыс жасалуда бізде қызығушылық танытып жаңағы парақшамызға тіркеліп жатқандар саны күннен күнге артуда. Иә, енді қызығушы жастар өте көп болады Семей қаласынан болғаннан кейін. Өйткені бізде шүкір аллаға рухани жастар өте көп, рухани дамыс келетін жастар көп. Алайда іріктеуде айтып өттік қой жаңа, ол кез келген мысалы көшеде жүрген әрбір адам келіп кіре алмайды оған. Әрине, онда ол жүректе бір алаш деген түсінік болу керек. Ол біз енді ортаға салып оның бір жаңағы өзінің құжаттарын, жетістіктерін тексермесек те жаңағы рухани құндылыққа бай адам болу керек қой. Одан кейін барып сондай адамдарды ғана біз іріктеп аламыз және олар бір қалаған уақытында шығып қалаған уақытында кіретіндей, бұл ондай бір жер емес, орта емес. Рухани орта болғаннан кейін ресми түрде тіркелу керек. Белгілі бір жағдай келмей шығатын болса да ресми түрде шығу керек. Бұл ондай бір кеткісесе кететін жер емес. Сондықтан әу бастан солай қалыптасты, ары қарай да солай кетеді. Тамаша. Енді жалпы қыр баласы қоғамдық қорының жаңағы негізгі мақсаты енді ол алаш зиялыларына байланысты болғаннан кейін алаш астанасы Семейде
өкілдіктің құрылуы ерекше бір мәнге шығар, я жалпы ұшылай айтып өтсеңіздер. Иә, осы алғаш рет біз жаңа қазан айында құрылған кезде осы Ақжол Қадылбекұлы маған хабарласқан болатын. Мен енді бұл кісіні екінші курстан бері танимын, жақсы араласамыз, бізге төте жазудан сабақ берген. Ол кісі бізге маған хабарласып айтты: Бауыржан, біздің осы Семейде Алаш астанасы деп ауыз көпіріп айтып жатамыз, мақтанамыз, бірақ іс жүзінде ол атқарылып жатқан жұмыстар жоқ. Қазір біз құрбалас қоғамдық қорының Семей өкілдігін, Семей филиалын ашу мүмкіндігі туып тұр деді. Сол кезден бастап менің нөмірімді жалпы республикадағы басшыларға берді. Олар бізге хабарласып, сол кезден бастап жұмыс жасай бастадық. Енді бізде сол күннен бастап менің жанымда жүрген, маған көмектесіп жүрген осы Серікгелдіге, жалпы Ақнұрға алғысымды білдіремін. Өйткені олар біздің бастапқы кезеңнен бастап әрбір атқарған іс-шараларда белсенділік танытып, әрдайым қасымыздан табылып жүр. Олардың енді бізде бір жақсысы қалалық деңгейде, және Серікгелді айтып өтті, қалалық деңгейде біздің басқа ұйымдардай қалыптасып келе жатырмыз. Енді біздің мақсатымыз олардың бірге тереземіз тең болып, иықтірестіретін дәрежеге дейін жету. Әрине, сол кезде ғана бізді қала таниды. Ал қала таныған кезде бізге басқа жақтан да есіктер ашылады. Біздің ең алдымен мақсатымыз сол қалада біздің нақты өз орнымызды қалыптастыру, алаш зиялыларын таныту, сонымен қатар құрамымыздағы жастардың әлеуетін арттыру. Семейдің ашылған бөлік, Семей осы алаш жұмысында, алаш жолында белсенділі болу керек. Әрдайым жоғарғы деңгейде көріну керек. Енді бізде республика көлемінде ай сайын рейтингтер жарияланып тұрады. Осы жаңа 7 филиал деп айтып өттім ғой. Сол филиалдардың рейтингі жарияланып отырады. Қазан айынан бастап біздің өкілдік жалпы топ үштіктен түскен емес. Ақпан айының рейтингі бойынша біз бірінші орын алдық. Бірінші орында тұрмыз. Енді бұйыртса алдағы уақытта барлық филиалдардың осы айға дейін жинаған ұпайларын қосып, жылдың үздік филиалы, жылдың үздік басшысы, жылдың үздік іс-шарасы атты номинациялармен бізді бұйыртса марапаттайтын болады. Енді ол кезде де сіздерге хабарын айта жатармыз. Тамаша, енді жаңа айтып өттіңіз, иә, басқа да осы қоғамдық қор аясында басқа да өңірлермен байланыс жасаймыз деп. Осы жұмыстарға тоқтала кетсек, иә, байланыс барысында қандай да бір ортақ жобалар іске аса ма? Басынан бастап айтайын, онда енді қарбалас деген көбіне таңсық қой қазір. Екінің бірі біле бермейді. Біздің де осы жерге келуіміз міне біз үшін де үлкен құрмет, жаңалық болып отыр. Және қарбалас деген қоғамдық қор ең бірінші 2017 жылы алаштың 100 жылдығына байланысты құрылған республикалық ресми түрде тіркелген қоғамдық қор. Ол қордың құрылтайшылары, мына өздеріңіз білесіздер, алаштанушы ғалым Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты Елдос Тоқтарбай ағамыз, одан кейін өздеріңіз көрген Міржақып Оян Қазақ, Ахмет Ұлтұстаз деген алашқа байланысты сериалы бар, соның редакторы, алаштанушы ғалым, республика көлемі танымал Ұшқын Сәдірахман деген ағамыз. Одан кейін мына өзіміздің қазіргі кезде біздің ғылыми мектеп бар, Шығыс өңір Абай облысының соның жетекшісі, өзіміздің жаңағы Ақжол ағамыздың да ұстазы болып келеді, Зайсан өңірінің тумасы, PhD доктор, алаштанушы ғалым Заңғар Кәрімхан деген ағамыз. Осы үш ағамыздың ұйытқы болуымен рухани орта құрылды. Ең бірінші үш жігіт болып, одан кейіннен мына өзіміздің тарих порталының редакторы Алтынбек Мырзағұлы, драматург ғалым Әлібек Байболұлы, одан кейін ақырындап мына Семейден Еркін Ерланұлы, осы ағаларымыздың, апайларымыздың, Алма Сайлауқызы деген сияқты үлкен журналист апайларымыздың қолдауымен ақырын ақырын жинақталып, бұл қор қазіргі кезде үлкен 7 өкілдігі бар үлкен республикалық қорға айналды. Құрамында 500-ге жуық өкілі бар. 5 жылдық болды Алматыда осы жыл 90 айында. Бұл деген 5 жылда жасаған жаңағы жобалар, шығарған еңкейген қарттан еңбектеген балаға дейінгі аудиторияны қамтиды. Кішкентай балаға дейін жаңағы құлыншақ деген сияқты жобалар бар, кітаптар шығарып жатыр. Және де мынау тәуелсіздіктің 30 жылдығында мысалы алаш қайраткерлерінде бір 20-ға жуық қана кітап оқытылып шығарылатын болса, міне біздің қордың алаш баспаханасы деген үлкен баспахана бар бізде. Әлихан Бөкейхан ғылыми зерттеу институты бар Астанада, Ұшқын Сайрахман ағамыз басқарады. Сол тікелей сол кісілердің ұйытқы болуымен танылмай қалған алаш тұлғаларына 80-нен аса кітап шыққан 5 жылдың ішінде. Бұл ешқандай мемлекеттен қолдау алмайтын жаңағы тек қана алаш деп сүйіспеншілігі бар жастар, алаш идеясы бас қосқан жерде шыққан 80-ге жуық кітап шығуының өзі үлкен жетістік деп ойлаймын. Ол тек қана Қазақстаннан шықпаған, басқа елдерден шыққан баспалардың өте сапалы. Сондықтан да біздің жаңағы Қарағанды өкілдігі, Көкшетау бар, одан кейін
Алматы, Астана қаласы, Батыстан, Маңғыстау, Абай облысына біз деген сияқты. Әрбір өкілдік бір-бірімен тығыз байланысты, үнемі байланыстамыз және де болып жатқан іс-шараларды, мысалы, бір тұлғаның бір жылдық мерейтойы болса, бір барлық өкілдікте бірдей уақытта тарайды ол нәрсе. Және ол бірдей уақытта ортақ топқа жіберіледі, ақылдасамыз және кем-кетік, қате дұрыстарымыздың бәрін аға буын өкілдері бірден түзеп, бізден шыққан ақпарат жаңағы қарапайым халыққа, бізден үміттеніп отырған, бізге қызық отырған жастарға ол дұрыс жету керек. Сондықтан да міне осы үлкен қадағалану, үлкен жұмыс республикадан бастап әрбір өкілдікке дейін жететін үлкен құрылым бар. Сондықтан өте нәтижелі істер береді деген ойдамыз алдағы уақытта. Түсінікті. Енді осыған дейін өзіңіз айтып өткендей жастар ұйымы ретінде ресми тіркелді. Жалпы енді атайтып тұрғанда енді бұл жұмыс тікелей жастармен атқарылады. Енді өкілдіктің семей жастарымен байланысы қандай? Сол жайлы айтып өтсеңіз. Өкілдіктің семей жастарымен байланысы міне бұйырса беріп жатқан жаңа кабинетіміздің ашылуы болады. Оған мына тұлғалар тынысына келіп жүрген әрбір семейден шыққан өзіміздің ата апайларымызды, ақын жазушыларымызды шақырамыз, ашылуында болады алла қаласа. Және де семей мысалы қаласындағы әрбір тек қана бір рухани іс шарамен шектелмейміз. Бізде қала көлемінде болатын жаңағы жастар кірісуге қажетті іс шараның бәріне бір кісідей атсалысуға мұрындық болып отырмыз. Оған тікелей басшылық жасайтын және жастар орталығының директоры деп айтып өттім, Елдар Мақсұтұлы ағамыз. Және сол әрбір іс шара болсын, бізге қатысы бар, біз көмектесетін іс шара болсын, әрбіреуінде біз өзіміздің позициямызды айтып ұсынып отырамыз. Себебі алаш астанасының жастары біз туралы білсін деген ниетпен, біліп қызығушылық танытқаннан кейін сол арқылы байланыс орнайды. Біздің жаңағы өкілдік мүшелерінің саны одан сайын артса, бұл семей қаласының жаңағы өкілдігінің де әлеуетін күшейтеді одан сайын. Және де біз алдағы уақытта тек қана қалалық емес облыс деңгейдегі үлкен іс шаралардың бас қасында болуға ниеттіміз бұйырса. Керемет. Енді байқауымызша қоғамдық қордың тарапынан ұйымдастырылған шаралар көбінесе жаңағы кітапты оқуды насихаттауға, кітапқа шақыруға бағытталған. Жалпы осыған дейін айтып өткенде мысалы кітаппен дос бол жобасына тоқталып өттік қой. Жалпы нақты қандай кітаптарды оқыдыңыздар? Мүмкін жастарға ұсынар кітаптарыңыз болған шығар, соларды атап өтсеңіздер. Енді біздің ұсынарымыз ол әрине ең алдымен қазақ әдебиетінің классикалық шығармалары. Оны барлық жастардан бөлек үлкен кісілерді оқу керек. Оны біздің өзіміздің талдап жүрген кітаптардың ішінде біз ең алдымен Бақытсыз Жамалды талдадық. Ол шығарма бізде Жүсіпбек Аймауытұлының шығармасы. Біз оны талдаған кезде жалпы тек қана алаш зиялыларының кітаптарын ғана талдау деген бізде нақты ереже жоқ. Біз әр айда әртүрлі кітаптарды талдаймыз. Мысалы оны біз өзіміз ең алдымен шешіп аламыз, осы айда осы кітапты талдайық деп. Оған дейін біз жалпы құрылған кезде бастапқыда алаш һәм алаш орда кітабын талдаған болатынбыз. Ол не үшін деген кезде біз ең алдымен қорға жастарды іріктеп алдық. Одан кейін олардың бір ойында алаш жайлы, алаш тарихы жайлы, алаш орда автономиясы жайлы бір ұғым қалыптасуы керек. Оны білу керек. Жалпы мысалы біз қордың ішіндегі әрбір жастар оның алаш деген сөздің мағынасынан бастап оның тарихына дейін білу керек. Сонда ғана біз ары қарайды жұмыс жасай аламыз. Одан бөлек бізде енді алдағы уақытта әлі талданатын кітаптар көп. Оның барлығына біз ай сайын бір уақыт бөліп сол кезде талдап отырамыз. Негізінен біздің ұсынарымыз, жалпы көрермендерге ұсынарымыз ол әрине біздің ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының Тіл тағылымы атты кітаптан бастап, жалпы тіл тағылымы ол бізде көп жағдайда ғылыми кітап қой. Бірақ ғылыми болғанымен ғылыми кітапты оқу арқылы біз өзіміздің тіліміздің тарихын түсінеміз. Сол кітапты оқуға кеңес беремін. Одан кейін біздің өзіміздің қор атынан шығып отырған ұлтты оятқан ұлы сөз сериясымен кітаптар шығып отыр. Оларды да біз талдап соны айтып өтеміз. Біз енді қазіргі таңда Телжан Шонанұлының нақыл сөздеріне, оның бір ойларына арналған ұлтты оятқан ұлы сөз сериясымен бұйыртса біздің өңірден сол өнім шығады. Қазіргі таңда ол әртүрлі өңірлерге бізге тұлғаларды бөліп берген. Мысалға Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы, Әлихан Бөкейхан секілді сынды тұлғаларды әрбір Қазақстан өкілдігінен бөліп берді. Олар сол бойынша жұмыс жасап жатыр. Енді алдағы уақытта ол да жеке кітап болып басылып шығады деген ойдамыз. Одан бөлек біз мысалы жаңа Серік келді айтып өтті, біздің 80-ге жуық кітап шықты деп. Сол 80 кітапты біз
бізге ала аламыз да, оны әрбіріміз бөліп аламыз. Мысалы, мен 4-5 кітап алам, Ақнұр 4-5 кітап, сөйтіп біз әрбір кітапты қарап шығамыз. Ол не жайлы айт жазылған екен онда, бұл қандай кітап деген секілді. Өйткені біз әрбір барған жерімізде сол кітаптарды көрсетіп жүреміз ғой. Міне осындай кітап бар деген секілді. Сол кітапта сұрақ қойған кезде біз білуіміз керек не туралы екендігін. Әрине оның барлығы да бізде насихаттау барысында айтылып жүр. Енді осыған дейін айтып өткендей, жаңағы жас ерекшелігіне байланысты шектеу жоқ, иә, жаңағы кішкентай балаларға да, үлкен орта жастағы, егде жастағы адамдарға да жобалар, кітаптар қарастырылған. Енді бұған қараса, жаңағы қоғамдық қордың тарапынан ұйымдастырылған іс-шаралардың тереңінде бір үлкен тәрбиелік мәні, жаңағы тәрбиелік әлеуеті бар үлкен идеологияның болғандығы, иә. Тәрбие тал бесіктен жер бесікке деп айтып жатады ғой. Сол әсіресе біз мектептегі оқушыларға баса назар аударамыз, себебі олардың білімді болған патриот ұлттық сезімдері жүректерінде қалыптасқанын қалаймыз. Егер де ол қалыптасқан болса, патриот сезімі бар адам ұлтқа қызмет етіп, адал жолмен жүретін болады. Сол жағынан біз мектепке аса жұмыс жасаймыз. Мысалы, агитация дейді, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп жатамыз. Енді алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіздер, енді бұл бағытта сіздерде үлкен өзгерістер, жаңалықтар бар, иә? Иә. Енді алдағы жоспарлардан жоспарлармен бөліспестен бұрын ең алдымен тағы бір жоба жайлы айта кетсем қосымша. Біз жалпы Алаш жолымен атты халықаралық жоба бар. Ол жобаның аясында біздің ғалымдарымыз, жастарымыз жалпы Азия көлемінде, Евразия көлемінде әртүрлі мемлекеттерге барып зерттейді. Мысалы, былтырғы жылдың тамыз айында біздің ғалымдар мен жастар Мәскеуге барып қайтты. Мәскеуге барып, Мәскеудегі біздің архив деректерімен танысып, ол деректерді осы жаққа алып келіп, бұйыртса алдағы уақытта оны кітап етіп, жалпы журнал етіп шығармақшы. Ондай мысалы, ондай мүмкіндіктер бізде бірден пайда болмады. Жаңағы 5 жылдық еңбектің нәтижесі оның барлығы да сондай халықаралық жобаларға бұйыртса біздің де өкілдіктен алдағы уақытта жастар барады деген ойдамыз. Өйткені алдағы уақытта бізде Қазан, Уфа қалаларына бұйыртса экспедициялар болады деп айтылған болатын. Оның барлығы да енді алдағы жоспарларымызға кіреді, бұйыртса Құдай қаласа. Одан бөлек біздің осы жалпы қалалық көлемдегі жоспарларымыз және Серік келді айтып өткендей, қуғын сүргін құрбандары еске алу күні бар, 31 мамыр күні. Соны бұйыртса бізге жалпы қалалық жастар өкілдігінің басшысы сеніп тапсырып отыр. Өйткені біз осы жолда жүргеннен кейін, бізге жақын болғаннан кейін, біз бұйыртса осыны үлкен қалалық деңгейде қазір өткізу үшін жоспар дайындап жатырмыз. Одан бөлек осы сәуір айының 20-сы бұйыртса кітап жәрмеңкесі өтеді. Енді барлықтарыңыз біліп жатыр, білесіздер, көресіздер, Алматы, Астана қалаларында үлкен кітап жәрмеңкелері болады, иә. Біздің Семей қаласында ондай жәрмеңкелердің өтуі ол сирек жағдай, жалпы мүлдем өтпейді десек те болады. Енді соны бізге қазір қолға алу керек. Әртүрлі баспалардың кітаптарын, өзіміздің кітаптарымыз, өз баспамыздан шыққан соның барлығын бұйыртса осы сәуірдің 20-сы күні кітап жәрмеңкесін өткізу ойда бар. Оның барлығы да қалалық деңгейде. Ал оның одан бөлек біздің жалпы ішкі филиал өкілдік ішінде әртүрлі жоспарларымыз бар. Ол апта сайын мысалы рухани танымдық кездесулер бар, өзіміздің өткізетін жиналыс бар. Одан кейін мұражайларға, кітапханаларға барып біз бас қосып отырамыз. Бұйыртса енді біздің алдағы уақыттағы жалпы жоспарымыз білім инновациялық лицейіне барамыз деп отырмыз. Одан кейін педагогикалық колледж, сонымен қатар Мұхтар әуезов және Алаш мұражайы бар ғой, біз Семей қаласында. Бізде жалпы бір апта бұрын қабылданған жастармен сол мұражайға барып, сол жерде рухани кездесу өткізбекшіміз. Тамаша, керемет, сәттілік тілейміз алдағы уақытта. Енді игі іспен айналысып жүрген жандар өздеріңіз сіздерді толыққанды айтуға болатын шығар, иә, негіз бар деп санаймыз. Алтын уақыттарыңызды бөліп бергендеріңізге көп көп рахмет. Берген сүбелі сұхбаттарыңызға, ақпаратпен бөліскендеріңізге, айтып өткендей алдағы уақытта барлық жоспарлаған жобалардың барлығы сәтімен өтсін деп тілек білдіреміз. Я қадірлі көрермен, Елге сәлем хабарының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Сіздермен қоштаспаймыз. Келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ел назары бізде болсын.